құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақалаңыз бүгінде жұртшылықтың арасында қызу талқылануда. Келешекте жөн сілтейтін, құндылықтарымызды байытатын бұл бастаманың түпкі нәтижесі қандай болмақ? Бәріміз көріп біліп отырмыз, осы мақала халықтың көңілінен шыққан сияқты, өте қызу талқыланып жатыр және өкімет тарапынан, жергілікті билік тарапынан қызу жұмысқа да кірісіп кеттік. Дегенменен біздің елде жағдай бар ғой, бір нәрсені бір естіп алғаннан кейін біраз күн әңгіме айтамыз да, содан кейін өтіп кетеміз. Бұл өте тамыры тереңде жатқан бағдарлама деп санау керек. Біз басында осы тәуелсіздіктің жылдарында көп қиындықтардан өттік деп айтып жүрміз. Совет үкіметі келді, дағдарысқа душар болдық, жағдай қиын болды. Елдің ауқаты төмен болды, Қазақстан бола ма, болмай ма деген кезде мен ең бірінші экономика болу керек, одан кейін саясат болу керек деген қағиданы ұстадым. Соның арқасында қазіргі көріп отырған жағдайымыз, елдің әл ауқаты, Қазақстанның дүниежүзіне белгілі болғаны соның арқасы. Ішкі саясаты дұрыс болмаса, экономикасы жөнді болмаса, басқа шаруамен шұғылдану мүмкін емес. Сондықтан бұл ұстаным дұрыс болды деп санаймын. Ал енді біз бір белестен өттік. Менің кейінгі жолдауым, өздеріңіз білесіздер, үшінші модернизация деп айттым. Біріншісі жаңағы тұңғыш дағдарыстан шығу еді. Екіншісі 2030-лы деген бағдарламаны ұсынып, оны уақытынан бұрын орындауымыз еді. Енді үшіншісі қазір ары қарай не істеуіміз керек. Осы деңгейге жеттік. Мінекей экономикасы өзі орта деңгейлі дүниедегі бай елдердің қарасына кірдік. Ал енді жоғарғы деңгейге шығу үшін не істеу керек деген мен елдің алдында міндет қойдым, мемлекеттің алдында. Соның ішіндегі ең негізгісі рухани дамуымыз болу керек. Әрбір мемлекетте алдыменен экономикасы болу керек, дұрыс саясаты болу керек. Соның кейін рухани өмірі, рухани санасы жоғары болмаса, отан сүйгіштік, елін сүйіп, елін алдыға қарай жүргізу деген мәселені орында мүмкін емес. Сондықтан өздеріңіз білесіңдер, ақпарат құралдарында жақсы қолдап жүр бұл мәселені. Ең бірінші мәселе бастағанымыз қазақтың жаңа әліпбиі. Оның тарихы үлкен, оған біз уақытты айтпайық. Бұрынғы түріктің көне алфавиті бір болды. Сонан кейін араб әліпбиін біздің бабаларымыз алып келді. Одан кейін төртінші жазу болды Ахмет Байтұрсыновтың, одан кейін 40-шы жылға дейін латын болды, содан кейін барып кириллицаға көштік. Бұл кириллицадан кетіп қалып, тек қана осы басқа жаққа кетейік деген саясаттан шығып отырған жоқ, түбегейлі мәселе. Мысалы, кириллицаның ішінде бізге грамматикамызда, сөздігімізде керек емес әріптер бар. Мысалы, қазақта «ш» деген сөз жоқ, «я» деген сөз жоқ. Японияны жапон дейміз біз, сұлға ба? Твердый знак, мягкий знак деген жоқ, чы деген жоқ, цы деген жоқ. Оның барлығы қазір біздің алфавитіміздің ішінде отыр, пайдаланбайды. Пайдаланса, біздің тіліміздің негізгі нұқсасын бұзып жібереді. Бір. Екіншіден, латын әрпіне көшкенде біз орыс тіліне қашып кетейін деген жоқ. Алып қашпа сөзбен осыны кейбіреулер саясаткерлер айтады, әсіресе орыс тілінде. Әліпби тек қана қазақтың тіліне байланысты мәселе. Орыстың тілінде кириллицада орыс басылымдары шыға береді. Ма ең үлкен көршіміздің тілі деп айтуға да болады, ол да рас, бірақ та санамызға сіңген, білетін осында Ресей сияқты ұлы елдің тілін білу қазаққа керек. Біз орыс тілінде басқа тілді әлі меңгергеніміз жоқ. Қазақтың тілінен басқа ең меңгергеніміз біздің орыс тілі. Егер де біз дәл осындай ағылшын тілін меңгеретін болсақ, дәл осындай басқа тілді меңгеретін болсақ, онда өзінен өзі ол мәселе шешіледі. Сонда біз ғылым мен техниканың көзі болып отырған, көп аударылған орыс тіліне барлығын ажырап басақ, меніңше біз байымаймыз, кедейленеміз. Сондықтан бұл жағынан айта кету керек. Переход на латиницу не означает отказ или откат от русского языка, от кириллицы. Латиница будет касаться прежде всего казахского языка. Все издания, издающиеся на русском языке, русскоговорящим граждан Казахстана, кириллица остается.
Это раз, и, во-первых, внедрение латиницы будет происходить очень обоснованно, разумно, в тех пределах, которые необходимы. Бұл жатқан үлкен мәселе. Мысалы, біздің зиялы қауымның бүгінгі жазбалары, шығармалары қалып қалама деген сөз бар. Бұл жерде ешқандай мәселе жоқ. Қазіргі уақытта, мысалы, алфавит жаңадан болатын болса, әліппе, компьютер арқылы әліптерді ауыстырып жіберіп, тез уақытта аударып жіберуге болады. Бұл жағынан менің ешқандай көңілім жоқ, істем артта қалмайды, бірақ оның ішінде қайсысын аударамыз, түгел аударамыз ба, жоқ, керегін аударамыз ба, ол ғалымдардың тиісті топтың мәселесі. Қазір бұл жөнінде үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Жақында мен бір-екі мәтінін қарайтын боламын. Осыған шұғылданып жүрген, біліп жүрген ғалымдарды, тілмастарды барлығын жинап, солармен отырып, қарап, бір жобаға тоқтайтын боламыз. Менің ойымша, біз жақсылап тұрып, мына көршілердің қалай ауысқанын көріп отырмыз. Аста өзбек ағайындар осыған көшті де көп жылдан бері қарай таба алмай жүр жолын. Түркия жағдайы басқа болды. Ол Ататүріктің жағдайында бір ақ жылдың ішінде 5-6 жылдың ішінде көшіп кетті. Ол Түркияны Еуропаға жақындатайын деген оймен істеген мәселе болатын. Оның ішінде асығыстықпен жаңа әр әріптің арасында бір мынандай бір жұрнағы бар, несі бар, анаусы бар, точкалары бар төңірегінде. Менің ойымша, біз компьютерге лайықталып, ешқандай нүктесіз, несіз жасауға болады. Мысалы, немістің тілінде кіші деген бір сөзді үш әріппен, ағылшын тілінде де солай, сөйтіп-сөйтіп қосатын болсақ, ешқандай нүкте қоймай, ешқандай жұрнақ қоймай, осындай әріппе жасауға болады. Оның мен көріп жүрмін. Сондықтан бұл мәселе ойланып, толғанып, асықпай, саспай жасайтын мәселе. Менің ойымша алдыменен әліппеде дайындап, жариялап, ептеп-ептеп енгізіп, газет журналдардың бір-бір бөліктеріне, шетінен, сондай мақалаларда сол түрде шығара беріп, үйреніп. Жалпы айтқанда, балалардың барлығы қазір ағылшын тілін оқиды. Оның негізінде латын қарпы. Ешқандай проблема болмайды. Менің ойымша жақсылап дайындалса, мысалы, 22-ші жылдан бастап, бірінші сыныптан түгел соған көшсек, сонда ары қарай кете беретін болады. Бұл үлкен саяси мәселе. Барлық елдерде солай болған. Оған түсіндіріп, білдіріп, ешкімді біз кемітейін деп, ешкімді біз ешкімнен алаға шайық деп жасап отырған емес, бұл қазақ тілінің мүддесі сақтап қалуымыз үшін жасап отырған үлкен тарихи мәселе. Сондықтан бұны шолы өтетін көзқараспен емес, түбегейлі мағыналы түрде жасауымыз керек. Сол. Екінші, өздеріңіз білесіздер, бағдарламада туған жер деген мәселе. Туған жер деген мәселе отан сүйгіштік патриотизмінің екеуі бірдей. Мен бұдан да бұрын талай рет айтып кеткем. Егер де біз осы Қазақстанның әрбір сай саласын, әрбір тауын, әрбір жолын, әрбір тұрған бір нәрселерді, судың атын қайдан шыққан екенін жазатын болсақ, сонда қазақтың тарихи ешқашан өшпейді. Оны әлі жазғамыз жоқ. Мен былай деп ұсынсаңызға, студенттер ауылына барған кезде жазды. Тапсырма алып, өзінің ауылындағы барлығын жазып әкелсе, мына өзеннің аты неге олай қойылды? Мына түбі неге олай аталады? Мысалы, мынандай осындай легендалар бар, батырлар бар, ол қайдан шықты? Мына өсімдіктің аты неге осы жерде осылай аталады, басқа жерде ол жоқ? Түсініп отырсыздар ғой. Соның барлығы әрбір өңір жазылатын болса, Қазақстанның жерінің де, елінің де тарихы қалады. Сондықтан отан сүю деген кезде ең алдымен адамның ойына не келеді? Ең алдымен атанан келеді. Туған жерін келеді, сәби кезігінен өскен. Біз қанша жасқа келсек те, ұлғайсақ та, бір жатарда болсын, жай отырғанда болсын, ылғи көзіңе бала кезің елестейді. Сол елестеген кезде жүрген жерің елестейді. Менде де солай болады ылғи. Кезде бір ойланып, қиялданып, әр нәрсені ұйықтай алмай жатқан кезде, сол бала кезіңде жүрген жеріңді ойлап, ойменен, қиялменен сол жүрі өтсің, мына жаңындағы тауды, қияны көріп, менің де Алатаудың бауырайында өскен адамым ғой, соның барлығын қайтадан жүріп, ауылыңның көшесін аралап, ана өзеннің аралап, пісетін алма жидектің барлығын есіңе түсіретін болсаң, сонда жүрегің жылып,
айтадан бір қиялға сонда келесің. Сол сияқты туған жер. Сынтын туған жер дегенге ауыл-ауылдарды нем құрайды бұлай қарамау керек құрашайын. Туған жер, туған жер деп. Туған жердің жаңағы мен айтқан әрбір топырағы, әрбір өсімдігі, әрбір жәндігі, әрбір құмырсқасы барлығына дейін біз үшін өте қымбат. Отанды сүйу, еліңді сүйу деген содан басталады. Осындай жағдайда тәрбиелесек деп ойлаймын. Қазір ол жұмыс жүріп кетті, жүргізіп жатыр барлық жерде. Оны өздеріңіз білесіздер. Содан кейін осыған байланысты Қазақстанның киелі жерлері деп отырмыз. Онда әр елдерде бар, біз тарихтан білеміз, аралап жүрміз. Парижге барсаң, жаңа Наполеонның жатқан жерін көрсетеді, өзінің тарихын көрсетеді, ананы көрсетеді, мынаны көрсетеді, Эйфель башнасын көрсетеді. Испанияға барсаң, өздерінің бұрынғы астанасын көрсетеді, тау суларын көрсетеді. Сол сияқты әр елдің белгілі бір нысандары бар. Біздің жанымызда, мысалы, ел аралап су кешіп жүрген кезде қалғандары да бар. Есімізде соның барлығы. Сол сияқты Қазақстанда ешкімнен кем емес, біздің де киелі жерлеріміз бар. Киелі жерлер болғанда, олашын ата-бабаның моласын, мазарларды айту қажет жоқ. Біздің қазақ болғанда түсіп кетеді. Киелі жер деген ең бірінші қазақтың өзінің білетін жерлері, есінде сақтайды. Екінші сол ауданның тұратын жердің, ауданның облысының білетін жерлер. Үшінші, дүние жүзіне белгілі мәселелер болады. Енді осыған келейік. Онда біздің есімізге әдегенде не түседі? Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі түседі, Арыстан баб түседі. Оның тарихы бар, легендалары бар. Отырар түседі. Айтайық, Батыс Қазақстаннан келсек, Маңғыстаудың анау өзі далада жатқан мұражай сияқты даласы есімізге түседі. Атырауға келетін болсақ, анау жайықтың бойындағы баяғы Алтын Орданың хандарының жатқан жері есіңе түседі. Орталық Қазақстанға келсең, Ұлытау қазақтың хандарының жиналған жері, құрылған жері деп айтамыз. Шығысқа барсақ, анау берел қазіргі белгілі өкілі жатыр дүние жүзіне қанша құндылықтарды қазып көрсетіп жатырмыз сақа заманнан бері қарай шықсаң. Оңтүстікке барсақ, жаңағы алтын адамның шыққан жерлері сондай дүние жүзіне көрсететін киелі жерлер бар. Өзіміздің ішімізде киелі жерлер бар. Ол не үшін керек? Ол ішкі туризмді алдыменен дамыту. Мен айтар едім, қазір енді кеңдік болғаннан кейін біз жер шарын шарқып, анда барамыз, мында барамыз, демалысқа, анда кетеміз, мында кетеміз. Бір қазақтан сұрап көрсең, сен осы Қазақстанның барлық жерін аралап шықтың ба? Ондай аз. Мысалы, мен осы жылдардың ішінде Қазақстанның мен бармаған түкпірі жоқ деп айта аламын. Ауылдардың бәрінде болмаған шығармын, 7500 бізде ауылдар бар. Ал бір 165 аудан, оның бәрінде болған шығармын. Мысалы, мен енді дүниедегі адамдар демалатын әдемі жерлердің бәрін көріп шыққан адаммын. Келе жатқан ұрпаққа да замандастарымды айта аламын. Мен қазір ешқайда барғым келмейді демалысқа. Мына қазір Бурабайда отырмыз. Бұндай керемет жерді еш жерде көрмейсің осы күні. Табиғаты сақталған әдемі жердің жәннаты сияқты. Көлі де бар, тауы да бар, суы да бар. Дәл осылай шығыс Қазақстанға барсаң, адамның аяғы баспаған. Біз анау мынау мынау Ертістің суы, анау мынау деп жүрміз ғой. Ертістің суының 80% өзіміздің өзендерден құрылатынын ешкім біле бермейді. Сол өзендердің барлығы сарқырап, ағып Ертіске құйылып жатыр. Әр өзеннің бойы керемет. Анау Мұзтауға дейін барсаң, аралап жүрсең, одан артық ләззат алатын жерлер өте аз. Вот осыны айтып отырмыз. Алатаудың баурайы өз алдына, қысқы шаңғы тебу мәселесі, жалпы тауды аралап, тауды сүйетіндерге, даланы сүйетіндерге. Осы күнде қазір батыстың адамдары балаларын біздің баяғы қазақ үйде тұрғандағы бүйретсек деп аңсайды. Бүгін бәрі дайын, үйде тамақ бар, жүретін жер бар, машина бар. Олар балаларын кәдімгі ауқатты адамдар далаға апарып қойса, жаңағы қойдың ішінде жүрсе, қозылардың ішінде жүрсе, өзі тамақ істесе, сол жердегі адамдармен бірдей болса, өмірдің жердің не екенін білсе деп армандайды, сондай туризм бар. Оған біз әлі жеткеніміз жоқ. Сондықтан біздің киелі жерлер дегеніміз
ол шаруа қазір ондай жасалып жатыр. Мысалы, вот мына Бурабайдың түгірегі бір, Алматы екі, Астананың өзі үш, басқа да толып жатқан жерлеріміз бар, жаңа айтып кеттік біразын, оны санай берсе тізімін жасау болады, осы мәселелерді қолға алып жатырмыз. Бұл керек, бұл да отан сүйгіштікке, өз отанын білуге, өз отанымен мақтануға, жастарымызға болады. Біздің тәрбиеміз, менің буынымның тәрбиесі, менің замандастарымның тәрбиесі, Совет одағында болды да, тарихтың барлық октябрь революциясынан басталды деп үйрендік. Ал алып қарасаң олай емес, әр елдің, оның ішінде Қазақстанның өз тарихы бар, оны бұрында айтып кеткенбіз, тарихи мұра деп жинап еліміздің барлығын. Бұл мәселе. Төртінші мәселе оқулықтар дедік. Біз қазір дүниенің өскен өркендеген елдермен тең боламыз деп жүрміз. Бірақ та орыс тілінде аударған кейбір батыстың заманауи оқулықтарынан басқа қазақ тіліне аударылған ешбір оқулық жоқ. Біз тұңғыш рет тек қана біздің тарихымызда емес, осы жаңа тәуелсіздік алған мемлекеттердің арасында осы нәрсені қолға алып отырмыз. Біздің оқыған оқулықтарымызды айтайық, жаңа философиядан болсын, тарихтан болсын, мәдениеттанудан болсын, басқа салалардан болсын, дүниежүзінің үздік оқулықтары бар. Ол қазақ тіліне әлі аударылған жоқ. Біздің ойымыз болмаса жоғарғы білім оқу орындарында соған бейімдейтін болсақ, онда ол батыстың барлық тарихын, мәдениетін, тұрыс жүріс тұрысын білетін болады. Осындай оқулықтарды аударатын қазір әдейі бюро құрылды. Менің білуімше 17 оқулықты қазір баспаға дайындалып жатқан жағдайымыз бар. Ол елді тәрбиелеу үшін жаңа аналарменен бірдей 30 елдің арасына кіреміз десек, солардың тарихын, білімін, философиясын, әдебиетін қазақ тілінде оқуға мүмкіншілігіміз болады. Бұл да елдің тәрбиесі, жаңадан халық болып келе жатырмыз деген. Сонан кейін айттық, осы тәуелсіздіктің бүгін Құдай бұйырса 26 жылдығына келе жатырмыз. Осы 26 жылдың ішінде белгілі болған 100 есім қазақтың. 100 есімдің. Егер де бізде түк жоқ, аналардың барлығында кереметтер бар, бізде жеп жүре берсек, әрине кім біледі біздің есімді шығаратын? Ең бірінші адамның өзінің таланты болады әрине, өсігені үздік шығу керек. Екіншіден сол талантты есіткізіп, білгізіп, паш ететін жағдайымыз болу керек. Сондықтан осы 26 жылдың ішінде қандай жүз есім бар бізде? Айталатындай, дүниеге шығарып, қазақтың ішінде мадақтайтындай, сыртқа шығарып көрсететіндей, үздік мәселе. Мен енді қазір кім дегенде қазақтың барлығы мен дейді. Менің артық ешкім жоқ. Немен іздеп жүрсің мұны? Мен бағым отырмын ғой мұныке есім деп. Ол дұрыс қой енді, бірақ та ондай менен белгілі бола алмайсың. Шығарманың үздіктігіменен айта кетейік, әдебиетке келетін болсақ, мысалы бізде Мұхтар Әуезовтің Абай жолы кітабы бар. Дүниеге келетін болсақ, Шекспир бар, Хемингуэй бар, ана бар, мына бар, толып жатқан адамдар бар. Ол өзінің сол шығармалық құндылығы менен таланты менен белгілі болды дағы халықтардың арасында сондай дәрежеде көтеріліп отыр. Біз әйтеуір іріктеп қаншалық мүмкін емес, 100 бола ма, ол 25 есім бола ма дегенде сондай есімдерді шығарып дүние жүзіне насихаттап, міне бізде де бар деген, солардың шығармалары шетелде аударылып шығарылатын болса, оны біз мадақтап ақпарат құралдарында көрсететін болсақ, олар белгілі болатын болса, сонда айтады, ой, қазақта мынандай адамдар бар, мынандай шығармалар бар. Оның ішінде әдеби, кино, театр, ән өнері, музыка өнері жағынан шығаруға болады ғой. Сондықтан осы мәселелерді біз қолға алуымыз керек. Ол 100 есім деген сол, 100 есімнен басып жаңағы үздік шығармалар. Үздік шығармаларда 100 есіммен екеуі бірге. Мінекей осындай 6 саланы мен айтып өттім, рухани құндылықтың негізгі мәселесін дұрыс терең түсінсе екен деп ойлаймын. Оны насихаттау да керек, бірақ та менің ойымша қазақтың баласына барлығы түсінікті мәселелер сайрап тұр жүрегінде.
талай зиялылармен кездесип жүргөндө айтты, осы көптөн күткөн маселе деп. Ал энди көптөн күттүк деп, дагы да Астанага карап эмне айтат деп отурмай, ар кайсыбыз осының төңірегінде жұмыс істеп, осыны насихаттауымыз керек. Мен нақты қолға алып отырмын. Бұл енді қазір көбінесе жергілікті биліктің, әкімдердің қолында деп санаймын. Сол жерден басталу керек та, бұны аяғына дейін жеткізуіміз керек. Міне, рухани құндылықтар дегеніміз, рухани бағдарлама дегеніміз елдің осы болып саналады. Жалпы бір сөзбен айтқанда, Қазақстан біздің отанымыз, біздің басқа отанымыз жоқ. Қазақтың отаны жалғыз Қазақстан, басқа жерде жоқ. Сол отанды сүю, сол отанды мадақтау, осы отанды дүниежүзіне белгілету үшін жасалып отырған бағдарлама. Одан басқа қазақтың баласына не керек жалпы рухани айтқан кезде? Руслан Абишевич, вот для меня лично, как для гражданина Казахстана, духовная модернизация, ну, основывается, как вы говорите, на патриотизме. Патриотизме к своей родине, к своей земле, к своим людям. И вот этим летом был такой мощный повод и причина в очередной раз быть гордым за свою страну, за свой народ, за своего президента. Финишная прямая международной выставки Экспо-2017. И можно подвести некие итоги. Что сделано, и это событие, какое имело значение для всего Казахстана? Если коснуться того, что до этого мы были неизвестная страна. Мы поставили Казахстан на карту мира, где он не был никогда. И теперь мы поставили, Казахстан есть одно из 193 государств мира, членов ООН. И теперь надо сказать это, а что это такое Казахстан, где он находится, чем его едят, как находить на карте. И вот благодаря многим мероприятиям, прежде всего то, что построена Астана, Казахстан становится известным. Здесь проходят крупные мероприятия, вот как саммит ОБСЕ. Сейчас будет все исламские государства соберутся 10-9 сентября в Астане. И проходят многие такие форумы, которые приезжают, видят, ездит по всем другим городам Казахстана, и он становится известным, он приезжает, рассказывает. А Экспо-2017 в этом ряду занимает особое место. Завоевать право проведения в Казахстане было совсем непростым делом. Среди многих государств мы, во-первых, завоевали право проводить это Экспо, и он... Мне кажется, даже неожиданно явился настолько мощным мероприятием и для Казахстана, и вообще для технологии, для техники. И вот за короткое время, всего за 3 года, мы построили гигантский новый район города Астаны. И особый район становится уже сейчас любимым районом посещения самих астанчан и всех казахстанцев. Мы полагали, что за все 3 с лишним месяца проведения посетит Казахстан около 2 миллионов. Только за 2 месяца уже посетило 2,5 миллиона. А вот посещение, если там стоят специальные машины, которые считают каждого, кто зашел, вышел, около 20 миллионов человек посетили экспонаты Экспо. Прежде всего, со всех регионов Казахстана, со всех областей, районов, приехали впервые, увидели Астану. Понимаете? Теперь 110 государств, 16 международных организаций, приезжающих людей мы направляем все другие регионы Казахстана, чтобы они посмотрели. Наверное, многие побывали здесь, Боровом. В этом смысле пропаганда страны, его узнаваемость в мире имеет колоссальное значение. Но главное значение Экспо – это направленность к научно-техническому прогрессу. Я в связи с этим вопросом хочу задеть очень важную тему, что мир стремительно идет к новой технологической революции. 3-я модернизация, говорим, а это 4-я технологическая революция, век цифровизации. Цифровой Казахстан сейчас у нас стоит тема. Весь мир идет, вообще все меняется, наше видение совершенно переворачивается, точно так же, как первая революция была, когда паровой двигатель нашли, и Англия стала использовать, производительность труда поднялась 1000 раз. Они текстиль делали вручную, продавали, а потом наводнили весь мир. Второе, это был паровой двигатель, второе, электричество и эра интернета. А сейчас 4-я
цифровизация, все переходит в цифру, все меняется, идут новые технологии, биология, генетика, нанотехнологии. И объем информации ежегодно растет в 2-2,5 раза, просто угнаться за этим невозможно. Поэтому учиться надо всю жизнь, надо успевать за этим делом и понять, что происходит. И вот в этих вопросах далекое приближение – это новая энергетика. Вот все мы говорим, что на Земле может подняться температура из-за того, что мы загрязняем углекислым газом, а это принесет большой катастрофе. Там, где было жарко, станет дождливо, там, где было дождливо, станет сухо, а это влияет на сельскохозяйственное производство, на уклад жизни у всех. Поэтому все договорились, подписали Парижскую хартию о том, что мы выбросы углекислого газа в атмосферу будем уменьшать. То есть сжигание как топлива угля, нефти и газа будет сокращаться, а вот возобновляемая энергия, каковым является энергия ветра, энергия воды, биоэнергетика, энергетика волн, энергетика термальная и так далее, и так далее. И там вы видели, да, кинетическая энергия, человек ходит, создает энергию. Человек на машине едет, создает энергию. Никто никогда это не учитывает. В этой связи мы смогли собрать самые передовые мысли всех государств в одном месте. Нашим ученым, да и министерствам, ведомствам, работникам есть возможность увидеть, что где делается в этом плане. Что где делается, и ухватиться хотя бы, все списать с Экспо невозможно, хотя бы адрес буду знать, где что происходит, чтобы потом перенять, сделать у нас. Сейчас вот статистика показывает, что объем возобновляемой энергии будет все больше и больше возрастать. И мы ставим такую задачу. Наши огромные просторы имеют возможность большую ветровой энергии, солнечной энергии, термальной энергии и других видов биоэнергии. И мы на этом опыте можем создавать именно вот это. То есть в отношении научно-технического прогресса имеет великое значение. Нам надо пользоваться, нам надо изучить это. И следующий эффект этого дела заключается в том, что вот столько народу приехали. Все наши гостиницы Астаны заполнены. То есть бизнес сейчас, по-молодежному говоря, кайфует от этого. Потому что много людей, много поступлений. Гостиницы все полные, развлекательные заведения все заполнены. То есть масса народу, которая приехала, подняла бизнес и поступление в бюджет города поднялась в несколько раз за это время. Но и это же останется на памяти людей, что они были Казахстана. Пока что, наверное, вы, журналисты, лучше меня должны знать, такое восхищение Астаной, Казахстаном, нашим народом, нашим гостеприимством. И все это работает на пользу. Будут знать, что Казахстан есть такое государство, мирное, толерантное, где можно делать бизнес, куда можно вкладывать средства. Поэтому весь комплекс вот этих вопросов говорит о том, что это было своевременное, очень выгодное для нас дело. Международный финансовый центр создается на месте сегодняшнего Экспо. Это большое дело для всей Центральной Азии, для всего региона создается финансовый центр, который будет финансировать проекты именно в нашем регионе. И это точка опоры, точка развития всего региона. Построены огромные объекты, кстати говоря, к чести вот, компании, которую мы создали, Экспо-2017. Поначалу планировалось расход в объеме больше 800 миллиардов тенге. Было в результате принятых мер сокращено наполовину, около 400 миллиардов тенге. И это к чести, так сказать, руководителей, которые сейчас занимаются Экспо во главе с Ахмеджаном Исимовым. Хорошую работу они провели. То есть и эта сторона есть. Поэтому Экспо является хорошим поводом, во-первых, для показа наших технических возможностей, во-вторых, чтобы нам увидеть, какие технические возможности технологические есть в мире в этой части. Это
возобновляемая энергия за собой тянет всю технологию. Чтобы промышленность перевести на солнечную энергию, надо менять все оборудование там. Смотрите, мы сами начали электромобили производить сейчас в Кустанае. По Казахстану они ездят. Электромобили, им тоже нужно электричество, чтобы зарядить аккумуляторы. И это надо помнить. Поэтому это для нас, государство, которое богат углем, нефтью, газом, тоже является актуальным. То есть мы идем в ногу со временем. А если к политике перейдем, Рустам Абишевич? Давайте перейдем. Началась конституционная реформа. Она уже есть и перераспределены полномочия между ветвями государственной власти. Скажите, пожалуйста, какие изменения, результаты уже в будущем можно иметь нам, видеть гражданам Казахстана? Мы этим своим актом провели очень серьезную работу. К сожалению, как-то тоже вот уже замалчивается, постепенно уходит как бы прошлое. Вот, хотя только что мы это приняли, это было очень важное мероприятие. Нашей Конституции в этом году исполнится 22 года. Конституция не застывшая что-то такое, она тоже как живой организм в ногу со временем. Должно обновляться, меняться. И мы несколько раз вносили изменения в Конституцию, и все время было в сторону демократизации, в сторону улучшения, в сторону двигаться той дорогой, которая идет весь мир. А это было очень серьезным изменением, которое внесли для того, чтобы поднять роль парламента, правительства и верховенства закона. То есть эти три вещи говорят о более глубокой демократизации нашей страны, что бы ни говорили. Мы говорили вот только что о трудностях, которые пережил Казахстан в тот период неразберихи, когда они знали, куда идти, какую дорогу выбрать. Президентская власть твердая, сильная, она была необходима. А где этого не было, вокруг посмотрите, не буду перечислять, чтобы не обижать никого, что происходило. То есть для того, чтобы государство стало сильным, известным в мире, страна должна сначала навести порядок внутри, обеспечить стабильное развитие внутри. Из-за этого создается экономическая база, чтобы тебя уважали вне и проводить внешнюю политику. Поэтому мы правильно проводили политику. Сначала экономика, а потом политика. Тогда та президентская власть, которая была, я считаю, вполне оправдана, и она своей жизнью доказала, что она правильная была, и что мы Казахстан вывели среди постсоветских государств точно, но даже среди восточноевропейских или азиатских государств мы вывели на передовые рубежи. Сегодня с этим никто не спорит. То есть это было сделано благодаря той президентской власти, которая не давила на людей, которая не репрессировала людей, не совершала гонений в политическом плане, свобода слова, свобода прессы, обеспечивая все это, однако строго держала курс на развитие страны. А теперь сейчас вот на основе этой базы мы сделали новые реформы, когда 35 полномочий президента, прописанных в Конституции, передано было парламенту, правительству. Третье. Верховенство закона. Мы провели огромные реформы за эти годы. Приняты изменения в законы сейчас. И ответственность судей, и обращение к людям, открытое обсуждение. То есть каждый может в процессе судебного разбирательства знать, что происходит. Может взять документы, может защищаться. Сейчас еще дальше сейчас пойдем. Вот эти дни как раз разбирались и смотрели, как еще больше улучшить вопросы следствия, чтобы это было соревновательным, поднять роль адвокатуры, и чтобы роль прокуратуры тоже обеспечить, как это положено, то есть углубить вопрос верховенства закона, чтобы человек за разрешением своей проблемы шел в суд и получал там справедливое разрешение вопроса. Без телефонного звонка, без какого-то вмешательства. Он знает, что если я туда пойду, я получу удовлетворение своим потребностям, нарушенным моим правам. Если я здесь не получу, я обращусь выше, и я обращусь еще выше. И состязательность. Адвокаты, другие органы власти будут ему помогать. Вот
А суд будет работать сугубо подчиняясь Конституции и законам страны. Мы идем к этому, и мы должны этого добиться. Это непросто. Во-первых, надо воспитывать самих судей. Они советские еще. И смотрим опыт. Сейчас еще раз посмотреть опыт Германии, Великобритании, Франции, других стран постсоветского пространства, где лучше добились успехов. Вот, глядя на всех их, выбираем лучшую практику, которая нам необходима. Это вопрос. Теперь отчетность правительства перед парламентом, она усилена. Именно парламент, мажлис, отвечает за утверждение состава правительства, премьер-министра. Увеличилась подотчетность перед парламентом. Я думаю, это отдельная тема. Об этом можно еще поговорить глубже, что мы уже, какие законы приняли по конституционным изменениям, что фактически делается. И особенно на последующих выборах это будет видно, как открылась возможность, что именно победившая партия формирует правительство. Да? Это говорит о том, что оживляться будут партийно-политическая система, состязательность во всем этом вопросе, значит, и подотчетность, и ответственность правительства перед теми, кто их избрал. То есть партия, которая победила вместе с этим человеком, который был назначен премьер-министром, представителем правительства, и с этим правительством, который был согласован соответствующими комитетами парламента. Вот это совершенно новое для нас дело. Думаю, что все это будет работать на благо народа, на защиту прав и свобод каждого человека. Рустам Абишевич, у всех на слуху и неоднократно говорилось о том, что со вступлением в ШОС Индии и Пакистана появился беспрецедентный рынок огромных возможностей. Но есть и другое успешное начинание – Евразийский экономический союз. Вы, как инициатор ЕАЭС, какое будущее видите в сотрудничестве этих двух интеграционных объединений? Любое государство в современном мире отдельности сам с собой существовать не может. Мы живем в глобальном мире, мы торгуем, продаем излишек своей продукции, зарабатываем деньги, покупаем то, что нам надо, и так развиваются любые страны. Это возможно только при тесной интеграции. Особо интересная интеграция с соседями, где плечо очень короткое для перевозки товаров, где мы, в общем-то, знаем это. А Казахстан, который является материковым государством, не имеющим выход к морям, мы говорим, да потому что перевозка по морю дешевая, чем мы возим. Чтобы нам выйти к морю из Казахстана, допустим, до Тихого океана, сколько тысяч километров, правда? Везти надо. А пока везешь по дороге, надо за это платить. Мы идем через Черное море, через Россию, Балтику, идем. Поэтому, чтобы выйти из такого неважного состояния, мы постарались очень сильно укрепить наши связи с Китайской Народной Республикой. И программа «Шелковый путь» имеет в этом вопросе большое значение. Сегодня вы знаете, что порт Ляньюньган из Тихого океана идут контейнеры через Казахстан, Россию в Европу за 14 суток. Тогда как через моря и океаны груз идет 40-45 суток. Выгодно? Выгодно. А нам какая выгода? Потому что до 2020 года через Казахстан будет проходить 2 миллиона контейнеров, а сейчас уже каждый год в два раза растет. И за это Казахстан получает за транзит соответствующие деньги. Мы развиваем инфраструктуру, мы развиваем возможности таких перевозок, как транзитные государства. Поэтому мы проложили железную дорогу от китайской границы до Каспийского моря. Как вы знаете, через Туркменистан и Иран вышли в Персидский залив ко всем государствам, арабским, исламским мирам, оттуда в Индию через порт Бандаравас мы можем выходить уже. Все это сделано за короткое время. И то, что мы делаем сейчас по инфраструктуре, по Казахстану, это тоже для того, чтобы использовать транзитные возможности нашей страны. Касаясь конкретного вопроса, Шанхайская организация сотрудничества всеми признана мощнейшая организация сейчас. С поступлением как раз в Казахстане, последнее заседание ШОС, Индии и Пакистана, количественно, конечно, мы приблизились почти к половине человечества, но пока качественно надо добиться то, что нам необходимо. С Индией у нас транспортное
возможности очень трудные, через горы, у нас прямых дорог нет. Вот если через порт в Персидском заливе мы будем торговать, то можем через Китай проезжать, тогда пойдет у нас желание большое есть, политической воли обеих государств есть, но с Индией у нас товарооборот очень небольшой пока что. Желание есть, но мы будем осваивать это дело. И Пакистаном тоже такая же история. Поэтому сегодня мы интегрируемся в рамках Евразес, в рамках Китая-России вместе. И здесь Евразийский экономический союз играет важнейшую роль. Знаете, вся беда в том, что все вот эти интеграционные объединения попали в период кризиса такого, совпало. Период кризиса, падение цен на энергоносители, на биржевые товары. И это снизило физические объемы, не снизились в торговле. Было там, допустим, столько-то миллионов тонн нефти или руды, но осталось, но цена снизилась. В связи с этим торговля упала. Вот как только цены восстановились в этом году, товарооборот между странами Евразес по всем выросло в 30%. Это очень большой рост. И эта тенденция есть. Во-первых, между нашими странами есть таможенный союз, таможенных границ нет, никто не проверяет, не останавливает поезда, товары продвигаются, капитал продвигается, совместные предприятия создаются для Казахстана с небольшим населением и не очень большой экономикой на сегодня, это очень важно. Мы с Китайской Народной Республикой наметили создание более 50 новых предприятий на территории Казахстана. Создали 6 автомобильных переходов, 2 мощных железнодорожных перехода через Харгос и через Досток Алашанкоу, 2. Они через них ходят, одна ветка вниз, по всем странам Центральной Азии на юг. Северные уходят через Россию, Прибалтику. Вот это очень важно, и эту направленность мы будем продвигать. И наша программа «Нурлужол», китайская идея «Великий шелковый путь», они очень сильно, мощно дополняют друг друга. И вот встреча глав государств «Великого шелкового пути» в Ханчжоу подтвердила, что в этом заинтересованы многие государства. По пути Великого Шелкового пути завязаны 65 государств. Фонд специальный больше 100 миллиардов долларов. Это будем активно работать, если мы, как государство, как правительство, в этом есть большая выгода для нашей страны. Бүгінгі сұхбатымыз еліміздің ең көрнекті демалыс орындарының бірі Бурабайда өтіп жатыр. Мұнда келіп демалушылардың арасында Қазақстанның түкпір-түкпірінен келетін азаматтар ғана емес, көршілес мемлекеттердің туристері де өте көп. Таяу жылдарда отандық туризм саласын дамытудың қандай перспективалары мен мүмкіндіктері бар? Жаңа айтып кеттік қой, әр нәрсе өзінің кезеңімен келеді. Жаңадан етек-жеңімізді жинап, экономиканы жөндеп, қаражат жинағаннан кейін бұл мәселеге де келдік мінекей. Оған дейін орысша айтқанда не до этого было. Елдің жағдайын түзеп алды менен елге жұмыс беріп, экономиканы көтеру керек болды. Енді бұл салаға да мінекей жақындадық, қолға алатын кез келді. Дүниежүзінде туризм деген барлық дүниежүзілік экономиканың 10% құрайды. Бұл өте үлкен көлем. Бізде өте аз әлі. Жаңаға айтып кеткен әңгімеміздің барлығы осылған байланысты. Мысалы, біз енді 25 жылға дейін экономикамыздың 8% туризмнен аламыз деп отырмыз. Ол үшін өте көп жұмыс істеу керек. Жаңағы рухани жаңғыру мәселесі, экономикамызды түзету мәселесі, инфрақұрылым, нұрлы жол мәселесі барлығы осыған байланысты. Қазақстанда да көретін жерлер, баратын жерлер көп, басында айтып кеттік. Даланың өзі, таудың өзі басқа елдер үшін өте қызықты, көрсете білуіміз керек. Сондықтан мына жүргізіліп жатқан нұрлы жол бағдарламасы, нұрлы жол бағдарламасының мағынасын әлі қазақ түсінген жоқ. Біз тарихымызда еш уақытта осындай ұланғайыр жерімізде мұндай жолдар салғамыз жоқ. Барып сұраңдаршы, мысалы оңтүстік Қазақстанның азаматтары осындай даңғылменен өмір бақи жүрді ме, аңсады ма? Қазір Шымкенттен Алматыға келу үшін көзді ашып жұмғанша, Шымкенттен Ақтөбеге, Ресейге кету үшін көзді ашып жұмғанша, мынау
Астана мен Бурабайдың арасындағы жол сияқты жолдар салынды. Ол жол Қытайдың шекарасынан Алматыны, Жамбылды, оңтүстік Қазақстанды, Қызылорданы, Ақтөбені асып отырып Ресейге шықты. 2700 шақырым. Ал енді нұрлы жол бағдарламасы Астанадан жан жаққа, яғни жұлдыз сияқты, күннің сәулесі сияқты барлық өңірлерімізге жол салынып жатыр. Айта кетейік, оны ақпарат құралдарынан әр уақытта көрсетіп отыру керек деп мен алғы айтамын. Бұл ұрпақтан ұрпаққа кететін мәселе. Елдің ішкі экономикасы дамуы үшін қарым-қатынас керек. Қарым-қатынас тез болу керек, жүкті алып келу керек, адамдар қатынасу керек. Қараңыздаршы, мысалы, мына Тальго пойызы жүре бастаған кезде, қазір Астанадан Алматыға дейін 26 сағат жүруші едік, қазір 11 сағатта келеміз. Сондай барлық жерде болып жатыр. Астанадан Павлодарға, Павлодардан Семейге, Семейден Өскеменге дейін жол салынып жатыр. Астанадан Қарағандыға дейін барды, Қарағандыдан Алматыға дейін жеткіземіз. Астанадан Қостанай арқылы Ақтөбеге, Ақтөбеден Атырауға жеткіземіз. Ішінде салынып жатқан жолдарды мен айтып отырғам жоқ. Оралдан төмен қарай, Қазақстан төмен қарай, сонда елдің ел ордасы бүкіл Қазақстанның жерлерімен байланысты болады. Ол жолаушылардың жол жүруіне пайдалы екені, тез екені рас. Жаңағы айтып отырған туризмді дамытудың негізгі шарты осы. Егер келген адамдар Қазақстанды шарлап жүре алатын болса, мынандай жолмен жүрудің өзі қандай рақат адамға, шынын айтсаң да? Қандай машинаң болса, 150 километрді қойып қоясың да, айдайсың ары-бері. Сол жолдың бойында неше түрлі пайда болады, жаңағы қонақ үйлер, тұратын жерлер, малы, кішкентай бизнес болады. Мына ел байқамай да қалды. Біз 2 жылдың ішінде Жезқазғаннан бүкіл Қытайдан бастап Жезқазғаннан Каспийге дейін 1500 шақырым темір жол салдық. Бам деп баяғыда Совет одағында бүкіл Совет одағына шуылдап, комсомолдық құрылыс анау мынау деп барлығын жинадық. Біз үндеместен 1500 километр жол салып тастадық. Қараңыздаршы, сол жолдың бойында ең далада бетпақдала ғой, бетпақдаланың ортасымен ең далада қазір станциялар пайда болды. Тұрғын үйлер пайда болды, ауылдар пайда болды, су ішетін жерлер, тамақ ішетін жерлер, көлік тоқтайтын жерлер, станциялар пайда болды. Өмір пайда болды бетпақдалада. Сондықтан жол деген ол экономиканы жоғары көтеретін ең күрделі мәселе. Біздің салып жатқан жолымыз қазіргі, біздің балаларымызға, немеремізге, шөберелерімізге кетеді. Сонда олар айтады, баяғыда мінекі 100 жыл бұрын салынған жолмен әлгі дейін жүріп жатырмыз деп. Қанша болса да оған қаражат керек әрине. Қаражат жөнінде бізді барлық банк жүйелері қолдап жатыр. Сондықтан туризм дегеніміз, біз жаңағы киелі жерлеріміз деп отырмыз, мәдени мұраларымыз деп отырмыз, солардың барлығын көрсету үшін жол. Қазірдің өзіндегі біздің бағдарламызда бірінші де жұрттың келетіні қазір Алматы, Астана. Неге? Қонақ үйлер бар, жататын жерлер бар, көретін нәрселер бар. Оның үстіне мына Бурабай, 3-ші, 4-ші Шығыс Қазақстан, айтайық, Батыс Қазақстан, ана Түркістан, Маңғыстау, Атырау, барлық жерінде сондай-сондай нысандарды елге жұртқа дүниежүзінің басқа адамдарына, азаматтарына көрсететін біздің киелі жерлерімізді дайындап, сол жерде қонақ үй, сол жерге жайлы жағдай жасап, солардың келуіне келген сайын олар айтып жүретін болды. Францияға барамыз, мында барамыз, мында барамыз, келіп айтамыз, ана жерде солай екен, мына жерде мынандай екен. Олар келіп айтады, біздің вообще көрмеген жерлеріміз бар екен ғой Қазақстан сияқты. Оларда анау бар екен, мынау бар екен. Сондықтан біріншіден жол, екіншіден инфрақұрылым, қонақ үйлер, үшіншіден үздік соларға қызмет ететін жағдай жасайтын нәрселер керек болатын болса, бізде құдай берсе туризмнен көп ақша табатын боламыз, елімізді белгілететін боламыз. Әрине, туризмге шығатын елдерден біз қашықтаумыз. Әсіресе дамыған бай елдердің адамдары ел аралап су кешіп жерді көреді. Мысалы, жапондықтар көп жүреді. Қытайлықтар осы биылғы жылды Қытайдың туризмі деп атап, көп қытайлықтар Қазақстанға келіп жатыр. Еуропадан келетін жол қашықтау болғаннан кейін қазір өзіміздің авиациямызды жасап жатырмыз. Туризм аэропорттан басталады, теміржол вокзалынан басталады. Біз көріп отырсыздар, қандай аэропорт салдық. Көрдіңдер ғой?
3 миллион адам келетін аэропортты 8 миллион адам келетін қылды. Ол аэропорт терминалының іші дүниежүзіндегі ең үздік технологиямен жасалған. Анау нені теміржолды. Теміржолдың ішіндегі ауқымы Москвадағы Қызыл алаңның ауқымын бірдей. Ішінің алып қарасы төбесіндегі шатырының өзі. Сондықтан соны көргенде мынандай жағдай бар екен, мүмкіншілігі бар екен. Қазақстанның баруға болады екен, келген қонақтарды жақсылап қарсы алады екен, жататын жер бар екен, көретін нәрсе бар екен деп жұмыс істейтін болсақ, туризм асатын болады. Қазір мәдениет министерствосының ішінде әдейі туризм жөнінде комитет құрып, компания құрып, осы істі қолға алайық деп отырмыз. Мына Бурабайдан басталған себебіміз көптен көріп жүретін, енді Астанаға жақын керемет жер ғой. Өздеріңіз білетін ең бірінші 5 жұлдызды қонақ үй салынды, ректіз. 240 орындық жазда, қазірдің өзінде де мінекей көп адамдар келеді жүрге. Сондай қонақ үйлер көбірек салынатын болса, көбірек келетін болды. Демалыс орындарын жөндеуіміз керек. Әлде де қарап отырсаңдар, әлгі не жататын жері жоқ, құрашейін келеді, көрпесін түзеп, көлдің жағасында жататын жағдайлар бар. Соларға арзан-арзан жататын жер жасау керек. Олардан түсетін ақшаны жинап керек осы жерге. Бірақ та экологияны, Бурабайдың әдемі табиғатын сақтап қалатын жағдайымыз болу керек. Тазалық болу керек, аяу керек мына табиғатты. Кіші адамды өте көп келтіріп, бұны да аяқ асты жасамауымыз керек. Осындай кереметтерді біз сақтап қалуымыз керек. Мұндай жерлер Павлодарда Баянауыл бар, Қарағандыда Қарқаралы деген керемет жерлер бар. Қай жерге барсаң да ондай бар. Қостанайда облысында бар, өздеріңіз білесіздер, Батыс Қазақстанда да бар. Керемет-керемет жерлер бар, оны ешкім біле бермейді. Тіпті Қазақстанның өзінің ішкі туризмін жолға қойсақ, оның өзі керемет нәрсе болар еді. Сондықтан бұл экономиканың үлкен саласы, біздің ақпарат құлдары, біздің жергілікті билік осыған көңіл бөліп, әр уақытта насихаттап отыру керек. Құрметті елбасы, еліміздің бүгіні мен болашағына қатысты аса маңызды сауалдарға берген жауабыңыз үшін ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Рахмет сізге.